Өзбекәлі Жәнібек атындағы оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің тұмар оқу ғимаратында дене шынықтыру сабағына арналған жабық спорт кешені ашылды. Су жаңа нысанда волейболдан бөлек баскетбол және футбол ойындары үшін бар мүмкіндік жасалған. Енді ол жерде стандартқа сай ауқымды жарыстарды өткізу көзделген. Спорт кешенінің ашылу салтанатына зиялы қауым өкілдерімен қатар студенттер де қатысты. Құрылысы қазан айында басталған кешен металл құрылымдармен, ал іргетасы бетоннан жасалған монолитті таспа. Нысанның ұзындығы 35, ені 15 метрді құрайтын жабық спорт кешені кәсіптік білім беру өнер факультеттерінің студенттеріне арналған. Біздің университетте бірнеше корпус бар, бірнеше осындай спорт алаңдары бар, бірақ бұл спорт алаңының ерекшелігі бұл спорт алаңы екі факультетке арналған, ол өнер және білім факультеті, және филология факультеті. Осы жылы осы корпуста біз жақсы ремонт жасадық, сол ремонтқа сай біздің ойымыз студенттерге біздің басқа корпусқа бармай, осы жерде спорттық алаңда дене шынықтыру жарыстарын өткізу, дене шынықтыру сабақтарын өту мақсатында сонда жайлы бір спорт алаңын жасады. Кешенді ашудағы басты мақсат дене шынықтыру сабағын талапқа сай спорттық залда өткізу, студенттерді салауатты өмір салтына баулу. Бұған дейін білім алушылар спортпен шұғылдану үшін арнайы бас корпусқа барса, енді тұмар оқу ғимаратында да арнайы нысан ашылды. Тұмар ғимаратындағы спорт кешенінің ашылу салтанатына келіп тұрмыз. Біздің студенттің ректоры Гүлжан Дәулетбековнаға, сонымен қатар университет басшылығына бізге осындай жайлы, әдемі, үлкен, салауатты өмір салтын ұстануымызға себепкер болатын осындай спорт кешені ашып беріп жатқанына алғысымыз өте шексіз. Болашақта осы университетке түсіп жатқан, оқып жатқан студенттерге осы біздің ашылып жатқан спорт кешені оң жағынан әсер етіп, осында неше түрлі біздің университет танытатын сайыстар өткізіліп, чемпиондар шығады деген ниеттеміз. Жалпы ғимаратта күрес, бокс, футбол, баскетбол, волейбол, теннис сияқты спорт түрлеріне баулуға барлық жағдай жасалған, сондай-ақ тиісті құралдармен толық жабдықталған. Ұлжан Дада, Нұркен Жалбиев, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.